Енді әр түрлі сырттан ақыл айтқыш, елге дүрбелең салып жатқан осы елді әр түрлі билікке қарсы айдап салып жатқандар жайында да сұрақтар болып жатыр. Енді әр адам өзі ойлануға ақысы бар. Қазір біз көбінде неге бір нәрсеге ызаланамыз, ашуланамыз? Себебі егер сіздің өзіңіздің ішкі дүниеңізде бір реніш пен ашу тұрмаса, ол сырттан сізді қанша арандатса да адам баласы оған ермейді. Сондықтан неге біздің ғұлама бабаларымыз сен ашуланып тұрған кезде шешім қабылдама, ренжіп тұрған кезде біреуге жоқ деп айтпа деген қағидаларды айтады. Бүкіл дінімізді қарасақ, бүкіл дәстүрімізді қарасақ, бізді сабырлыққа, бір тыныштыққа, бір тұрақтылыққа, байсалдылыққа шақырады. Себебі байсалды болған адам ғана байсалды шешім қабылдай алады. Бір өзімен өзі тыныш ахуалда тұрған адам ғана бір көбінде қателеспейтін, ертең өкінбейтін шешімдер қабылдап жатады. Ал адамның көбінде өкінішіменен бүкіл қателігі неде? Көбінде эмоционалды жағдайда шешім қабылдайды. Немесе эмоционалды жағдайда біреуге бір нәрсе айтып жібереді. Тіптен мысалы түрмелеріміздің өзі мен ондай деп айта істейін дегенім жоқ едім, байқамай осы солай жасап қойыппын деген адамдарға толып. Себебі эмоция деген адамның өзінің қаламаған нәтижесіне алып барады. Сондықтан билікті сынау болсын, халықты сынау болсын, шиновникті сынау болсын, туысқаныңды жек көру болсын, жұбайыңды жек көру болсын, балаң мен қарым-қатынасыңның бұзылуы болсын, бәрінің астында не жатыр? Эмоция жатыр. Бәрінің астында адамның эмоционалды ахуалы жатыр. Адам егер салқынқандылықпен, сабырлықпен, байсалдылықпен кез келген ақпаратты немесе бір ұнамаған құбылысты таразылап ойланып қарайтын болса, адам асығыс артық сөз айтуға немесе асығыс қадамға бармайды. Бұл сабыр дегеннің керек емес жері жоқ. Сабыр сіз жұбайыңызбенен бақытты ғұмыр кешу үшін де ең басты керек нәрсе. Сабыр ол сіз бай кедей кезде де керек. Бай болған кезіңізде де сабыр керек, себебі ана дүние сізді әр нәрсеге орындыруы мүмкін. Сол кезде сабырлы, салқынқанды болған адам ғана дүниесін дұрыс жерге жұмсай алады. Ал егер сабырлы болмаған адам сасқалақтап жүріп немесе эмоциямен жүріп бүкіл дүниесінен бір күнде айырылғанын білмей қалып жатады. Кедей болсаңыз да сабырлық керек. Мемлекеттік мәселелер болсын, саяси мәселелер болсын, қоғамдық мәселелер болсын, соның бәрінде асығыстыққа ұрынып бір қате пікір айтып артынан өзіңізді өзіңіз шаршатпау үшін де сабыр деген нәрсе керек. Сондықтан сабыр деген көне беру, болмаса бір қорлыққа төзу деп түсіндіргісі келеді кейде. Жоқ, сабыр ол қалай айтсаңыз да ол құнды, үлкен таусылмайтын қазына секілді қасиет. Себебі қандай қиыншылық болған жағдайда да сабыр түбі сары алтын деген сөзді қазақ айтып қойған. Қазіргі кездегі баршамызға әсіресе мынандай карантин жағдайында, әсіресе мынандай әлем дүрлігіп ақпарат жан жақтан ағыл тегіл болып жатқан кезде біз сабырға қатты мән беруіміз керек.